Қарағандылық атана балаларды мектептен оқытуды сұрап Қасым Жомарт Тоқаевқа хат жазды. Айтуларынша оқушылардың әкешелері қашықтықтан оқыту жүйесіне байкот жариялауға дайын. Тұрғындардың мемлекет басшысына қолдау сұрауына не себеп болды? Тілшіміз біліп көрді. Как таковой нет. Это не учеба. Это просто издевательство. Как над учителями, так и над родителями в целом. Юлия Любимова оқу жылы басталғалы тыныштандырғыш дәрілер сенімді серігіме айналды дейді. Бір қуантарлығы кішілі мектепке барып жүр. Ал үлкені сабағын балконда орындауға мәжбір. Себебі оқу платформалары дұрыс жұмыс істемейді. Телефонмен сабақ оқу да оңай емес. Сондықтан Володя күн сайын 12 сағат бойы сабақ орындайды екен. Юлия жалғыз басты ана, бүгінде жұмыс істеуге де мүмкіндігі жоқ. Пәтерде де жалғалады екен. Қаражат жетпегендіктен екі балаға бір телефонға ғаламтор қосып беріпті. Шыдамы таусылған ана президентке хат жолдаған. Раз это у нас не образование, раз... Қашықтықтан оқуды білім беру деп айта алмайсың. Балаларымыз сапалы білім алып жатқан жоқ. Жұмысқа да бара алмаймын. Мүмкін мүлдем қашықтықтан оқытпай-ақ қоярмын деп ойлап отырмын. Ол үшін заң бойынша ешқандай жаза қарастырылмаған. Конституция бойынша тегін білім мектепте көрсетіледі, қашықтықтан емес. Балалар осымен міне 2-90 білім алып жатқан жоқ. Бір сыныптағы 33 баланың тек 15-інде ғана Zoom бағдарламасына кіруге мүмкіндік бар. Оның 5-еуі мұғалімнің дауысын естиді дейді Юлия. Ал балаға толыққанды білім беру үшін репетитор жалдау керек. Ал ондай қызмет көрсететін адамдардың бағасы да шарықтап тұр. Бүгінде бір сабақ оқыту айына 50 мың теңге екен. Ұстаздардың да жағасы жайлауда деп айта алмайсың. Күн ұзаққа балаларға тапсырма беріп, түннің жарымына дейін тексереді. Мұғалімдер де ата-аналар сынды мектептің ашылғанын тағатсыз тосуда. Алайда жақын күні білім ошақтары ашылады деген ақпарат жоқ. Мы не хотим, чтобы... Біз балалардың ауырып қалғанын қаламаймыз. Оған қоса бүлдіршіндерде сырқат көбіне симптомсыз, яғни олар тек тасымалдаушы болуы мүмкін. Сондықтан олар басқа адамдарға жұқтыру қаупі жоғары. Мысалы, мектепте 1000 адам болса, онда әлеуметтік қашықтықты сақтау қиынға соқпақ. Біз мектептер ашылса, сырқат жұқтырғандардың қатары қайтадан артама деп алаңдаулымыз. Юрий Залыгин өз баласын мектепке жібермепті. Бүгінде Европа мен Ақшта ковидтің екінші толқыны өтуде. Бізде де маусымдық тымау басталатын уақыт жақын. Сол себепті орта буын және жоғары сынып оқушылары мектепке тек коронавирус инфекциясы толық тұрақтанған уақытта оралады. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.